қыздар бүгін біз дәмі де өзі де өте ерекше апельсиновый салат жасаймыз кез келген мерекелеріңіз бен қуаныштарыңызда бұл салаттар сіздердің дастархандарыңызда табылады деген үмітім бар енді руколаны салқын суға жуып аламыз одан кейін қолымызбен осылай үзуге де болады немесе пышақпен екі немесе үш жерінен кесіп басқа бір ыдысқа саламыз Зелендерді кескен кезінде оны алуға ыңғайлы кесіңіздер одан кейін екі ас қасық оливковое масланы, яғни зәйтүн майын құямыз грек жаңғағын осылай ұсақтап турап осыны саламыз грек жаңғағын кез келген жағдайда қолданған кезінде міндетті түрде духовкада немесе сковородкада сәл қуырып сол кезінде вирустардың барлығы өлетін болады осыған бір ас қасық соя соусын құямыз алдын ала салат жасамас бұрын суға филені пісіріп қоямыз суығаннан кейін осылай ұзынша етіп қолмен үземіз немесе пышақпен ұзынша етіп турап шығамыз тауық етін үстіне салып дәміне қарай яғни шым шым тұз және бір шай қасық лимон сығындысын салып жақсылап қолымызбен араластырамыз үлкен салат салатын тарелкаға молынан саламыз және әдемі көріну үшін барынша өздеріңіздің фантазияларыңызды құрып салғандарыңыз дұрыс болады өйткені ол дастарханда приятно көрінетін болады апельсинді аршып жұқа етіп осылай ұзынша қылып турауларыңызға болады немесе басқа өздеріңіздің фантазияларыңыз бойынша кез келген формада турап осылай салып шығамыз апельсинді бөдене жұмыртқасын орналастыру ол өздеріңіздің фантазияларыңызға байланысты бөденені ортасынан бөліп саламыз байқасаңыздар салаттар өте пайдалы сондықтан кез келген уақытта жасап жей берулеріңізге болады және тез жасалынады қонақтарыңыз да риза болады барлығын салып болғаннан кейін үстіне бальзамический уксусты сеуіп жақсылап дастархандарыңызға ұсына берулеріңізге болады осымен салатымыз дайын міндетті түрде жасап көріңіздер шынымды айтайын біздің үйге жолдасыма өзіме барлығына ұнады сіздер де жасап көріп отчет тапсырып жатсаңыздар өте қатты қуанамын мені стористеріңізде белгілеуді ұмытпаңыздар